Еліміздің төрт аймағында қатты дауыл соғып жұртта бігерге салды. Тебір мағаналар автобан жолға түсіп, ғимараттардың шатырлары ұшып кеткен. Непонятная надвигается на Талсик. Какой-то смерть, что ли? Көпшілік үшін киелі, кейбір үшін кесір болған киіктер. Батыс Қазақстанда бір мезетте қырылған жүздеген ақбөкенге қатысты тағы да дау шықты. Киіктердің кейбірі тірідей көмілгені рас па? Солтүстік Қазақстанның алтаулы карантинге жабылды. Себеп иттерден тараған құтырма. Инфекция ірі қара малдан да анықталған. Ет, сүт және тағы да бір малдан алатын өнімдерді уақытша шығаруға, бұл ауылдан шығаруға болмайды. Орғазған кім? Түркістан облысының Сарапхана ауылы айналдыра қазылған терең шұңқырдың қоршауында қалды. Зардабын адам да, мал да тартып отыр. Орға түсіп мертіккендер бар. Армысыздар, ардақты ағай, тікелей эфирде ақпарат. Сіздермен бірге Альбина Әшім. Мемлекет басшысы Тәжікстан астанасы Душанбеге ресми сапармен барды. Қасым-Жомарт Тоқаевты Эмомали Рахмон әуежайға өзі барып қарсы алып, құрметін көрсетті. Негізгі екі жақты кездесу ертең өтеді. Сондай-ақ, қос ел басшысы кеңейтілген отырысқа қатысады. Онда нақты қандай мәселелер қаралатынын сол жақта жүрген әріптесім Асима Нұрбайқызынан білейік. Қазақстан президенті бірер сағат бұрын Душанбе әуежайына келіп қонды. Қасым-Жомарт Тоқаевты Тәжікстан президенті Эмомали Рахмон өзі қарсы алды. Негізгі ресми шара ертең өтеді. Тараптар ынтымақтастықты арттыру, сауда-экономикалық байланыстарды жаңа деңгейге көтеру жайын талқылайды. Жалпы қазақ пен тәжік тек стратегиялық тұрғыдан ғана серіктес емес, өзара тату дос бірлігі бекем. Бұл қарым-қатынас сауда-саттықтың артуына серпін беріп келеді. Бірақ корона дағдар салдарынан былтыр тауар айналымы сәл кеміді. Алыс-беріс 900 миллион доллардан асты, 2019 жылмен салыстырғанда 5%-ға кем. Екі ел өңірлік операцияны да жандандыруға мүдделі, ертеңгі келіссөздер кезінде соған айрықша тоқталмақ. Сондай-ақ жиында Орталық Азиядағы тұрақтылық пен қауіпсіздікті қамтамасыз ету мәселелері де қаралады. Асима Нұрбайқызы, Жанболат Қобдабай, Асылбек Құспанов, президент телерадио кешенінің көмегімен Қазақстан ұлттық телеарнасы Душанбе. Мемлекет басшысының осы ресми сапары қарсаңында екі ел кәсіпкерлері бизнес-форум өткізді. Қазақстан мен Тәжікстан құны 100 миллион доллар болатын құжаттарға қол қойды. Олардың ішінде ынтымақтастықты арттыру мен қазақстандық тауарларды жеткізу бойынша бірқатар келісім бар. Тәжікстан астанасын электр қуаты мен қамтитын негізгі станцияларға енді қазақстандық құрылғылар орнатылады. Кернеуі 110 киловольттық 4 трансформатор жақын арада жеткізілмек. Тараптар бүгін осындай мәмілеге келді. 1 миллион долларға келісім шартқа қол қойып, 4 дана трансформатор қоямыз. Электр энергиясын беріп отыратын негізгі подстанциялардың сол ескі трансформаторлардың орнына жаңа өзіміздің Кентау трансформатор зауытының жаңа өнімін қоямыз. Тәжікстан таулы аймақта орналасқан ел. Сондықтан мұнда су электр станциялар бағытында ірі жобалар көп. Демек, алдағы уақытта трансформаторларға сұраныс тағы артады. Тәжіктер біздің локомотивтерге де қызығушылық танытып отыр. Осыған дейін екеуін сатып алған тағы 4 локомотивке тапсырыс берді. Тауар құны 10 миллион долларға тақау, яғни сапасына қарай сұраныс артуда. Біздің ойымыз бойынша бұл үлкен жолдың тек басы, өйткені Тәжікстанда темір жолдар өндірісі, көптеген гидроэлектростанциялық құрылыстар бар, жаңа жобалар бар, соның ішінде Қазақстанның компаниялар қазір қатысуда. Үш күнде қазақстандық 20 компания өз өнімдерін ұсынды. Жыл аяғына қарай 70 миллион доллардың тауарын экспорттау жоспарланған. Ол негізінен ауыл шаруашылығы, тамақ, құрылыс және өнеркәсіп өнімдері. Соотношение цены и качества сыграло. Қазақстандық өнімдерге бағасы мен сапасына қарап тоқталдық. Осыған дейінгі ұзақ мерзімді келісімдер нәтижесін берді. Сервистік қызметі, кепілдік мерзімі де көңілден шықты. Ынтымақты одан әрі дамытуға екі ел де мүдделі. Биыл 1-90-да тауар айналымы 270 миллион доллардан асты. Былтыр осы аралықпен салыстырғанда 7%-ға көп. Алда қарым-қатынас жаңа бағытта жанданбақ. Душанбе қызмет көрсету саласына қызығушылық танытып отыр. Ал бізде ұсынар дүние көп. Сергек, Дамумет, Смарт-Сити жобалар таныстырылды. Жалпы Қазақстан, Тәжікстан үшін ірі экспорттаушы ел. Былтырғы сауда-саттықтың 80% бізден жөнелтілді. Ал тәжік тарапы қазақ нарығын көбіне көгөніс және жеміс-жидекпен қамтып отыр. Бұл Орталық Азия аумағындағы ең ірі базарлардың бірі. Көтерме сауданың нақ ортасы. Жергілікті халықтан бөлек туристерде бұл жерге соқпай кетпейді. Бірақ байқағаныңыздай маскамен жүрген жан көрінбейді. Жалпы Тәжікстанда солай карантин атымен жоқ. Өйткені жыл басталғалы коронавирус жұқтырған бірде бір оқиға тіркелмепті. Асима Нұрбайқызы, Жанболат Қобдабай, Асылбек Құспанов, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Душанбе.
Тәжікстанға сапарға дейін Қасым-Жомарт Тоқаев Түркістан облысының әкімін қабылдады. Өмірзақ Шөкеев президентке облысының әлеуметтік экономикалық дамуы коронавирус індетіне қарсы атқарылып жатқан жұмыстар жайлы баяндады. Түркістан облысында 1 миллион адамға екпе салынуы тиіс болса, соның 200 мыңы вакцина қабылдады. Аймақтағы жұқпалы аурулар ауруханаларындағы төсек орындар мен дәрі-дәрмек қоры жеткілікті. Қазір облыс жасыл аймақта, соған сәйкес кейбір шектеулер алынып жатыр. Сондай-ақ, биыл Түркістан облысының құрылғанына 3 жыл толады. Осы уақытта өңірдің жалпы ішкі өнімі 41% өсіп, инвестиция 2,14 есе артты. Құрылыс саласында да ірі жобалар іске асып, ауыл шаруашылығы, шағын және орта бизнес бойынша оң көрсеткіштер бар. Мемлекет басшысы Түркістан облысын дамытудың 2018-2024 жылдарға арналған кешенді жоспарын үкіметпен бірлесіп қайта жаңартуды тапсырды. Жалғастырамыз. Қарулы күштеріміз жердің тұтастығы мен ұлттық мүддені қорғауға қабілетті болу керек. Бүгін қауіпсіздік кеңесінің отырысын өткізген елбасы осы бағыттағы жұмысты жандандыруға тапсырма берді. Жиында қарулы күштерді құру және дамытудың 2030 жылға дейінгі тұжырымдамасы қаралды. Әрі шекарадағы қорғанысты арттырып, әскердің әлеуетін көтеру мәселесі сөз болды. Қазір қорғанысымыздың 5 қару сай, шекарамыз шегенделген. Құрлықтағы, судағы, әуедегі және кибер кеңістегі қарсыласқа төтеп берер әскеріміз бар. Бірақ қауіп қайдан демеңіз? Қауіпсіздік кеңесінің отырысында елбасы армияны жаңа заман талаптарына сай дамытуымыз керек деді. Наши вооруженные силы должны быть. Қарулы күштер тәуелсіздігіміз бен аумақтық тұтастығымызды, ұлттық мүдделерімізді қорғауға қабілетті болуға тиіс. Мұның бәрі армияның таяу 10 жылдықта дамуын жоспарлау кезінде ескерілуі керек. Біз барлық көршілеріміз бен берік достық байланыс, жетекші державалар мен сенімді серіктестік орнаттық. Қауіп жоқ сияқты көрінеді. Алайда мықты әскер ел қауіпсіздігінің кепілі. Оның үстіне соңғы кездері ұшыққан ұлтаралық қақтығыстар геосаяси тұрақсыздық кірпік қақпауды талап етеді. Әсіресе асимметриялық және гибридті қатерлерді тойтаруға дайындық, жаңа технологияларды енгізу және әскери процестерді басқаруды автоматтандырудың маңызы зор. Әскери ғылым дамуда, қорғаныс саласына бөлінетін қаржы жыл сайын өсіп келеді. Әскери қызметшілерді әлеуметтік қолдау жоспарлы түрде жүргізіліп жатыр. Қорғаныс өнеркәсібі кәсіпорындарында заманға сай қару-жарақ пен әскери техника шығарылу жолға қойылған. Былтыр, өздеріңіз білесіздер, бүкіл жаһан экономикасы құлдырап, соңғы жарты ғасырдағы ең төменгі көрсеткіш тіркелді. Алайда әлемдік әскери шығындар 4%-ке өсіп, 1 триллион 800 миллиард долларға асты. Яғни әлем елдері экономиканың құлдырауына қарамастан әскерін күшейтіп жатыр. Бізде қарап қалмауымыз керек. Осы ретте елбасы шекара қорғанысын арттыруды тапсырды. Әрі ел шетіндегі елді мекендер қаңырап бос қалмау керек. Қазір қаржы болашағы бар аудандарға бөлініп жатыр. Необходимо обеспечить надежную охрану границы. Шекараны барлық қауіп-қатерден қорғауды қамтамасыз ету керек. Шекара қызметі мен қарулы күштерді құру өзара үйлесімді әрі бірыңғай стандарт бойынша жүргізілуге тиіс. Сонымен бірге шекаралық қауіпсіздік мәселесін кешенді жүйелі түрде қарастырған жөн. Келер жылы қарулы күштеріміздің құрылғанына 30 жыл, бірақ қорғаныс саласында атқарылар шаруа әлі көп. Бастысы ықшам қуатты армия құруды жалғастыра беру керек. Сол үшін әскерді дамытудың 2030 жылға дейінгі тұжырымдамасы жасалған. Досжан Маратұлы, ұлттық арна. Өзге ақпарат. Павлодар облысында бірнеше елді мекен аумағында шаңды дауыл соқты. Ещанная буря. Первый раз в жизни вижу такую у нас. Қатты желден Павлодар Нұрсұлтан магистралі бойында тұрған жанар жағармай бекетінің шатырын ұшырып әкетті. Төбеден ұшқан темір бағаналар автобан бойына түсіп, көлік жүргізушілеріне қиындық тудырған. Дегенмен төтенше жағдай қызметінің құтқару бөліміне ешқандай шақырту түспеген. Шаңды дауыл Железинка ауданына қарасты Қаратай және Жалаулы елді мекендерінің аумағында тіркелді. Зардап шеккендер жоқ. Солтүстік және шығыс өңірлерінде де кеше жойқын дауыл соқты. Кей аудандарда желдің бағыты секундына 33 метрге дейін жеткен. Непонятное надвигается на Талсик. Какой-то смерч, что ли? Дүлей дауыл кезінде түсірілген бейне жазбалар әлеуметтік желілерде желде есіп жүр. Құйынның кесірінен Ақмола облысы Зеренді ауданындағы әуежай аумағында орналасқан қонақ үйдің шатыры ұшып кетті. Солтүстік Қазақстан облысында да Тайынша мен Ақжар аудандарында ауылдық округ әкімдігі, бірнеше мектеп пен спорт залы сияқты 5 нысан шатырсыз қалды. Комиссия сейчас проводит обследование. Қазір арнайы комиссия зерттеу жүргізіп жатыр. Шығын көлемі есептеліп, ғимараттар қалпына келтіріледі. Ағжар және Уәлиханов аудандарында электр сымдары үзіліп, жарықты уақытша өшіруге тура келді. Жапа шеккен адамдар мен жануарлар жоқ.
қатты жел Шығыс Қазақстан облысының Алтай қаласындағы техникалық колледждің де шатырын ұшырып әкетті. Төтенше жағдай қызметі бүгінде еліміздің кей өңірлерінде дауылды ескерту жариялады. Солтүстік Қазақстан облысында құтырма ауруының 9 ошағы тіркелді. Алты аудандағы 6 елді мекенге шектеу енгізілді. Таяуда тағы 3 ауыл карантинге жабылады. Ірі-қараға вакцина салына бастады. Ресми мәліметке сүйенсек, әзірге тек 6 сиырдан ауру анықталған. Бірақ құтырма жұқтырған мал саны бұдан да көп болуы мүмкін. Көпшілік құтырманың үй жануарларына түлкілерден жұққанына шүбә келтірмейді. Өйткені Қызылжар ауданына қарасты Новокаменка ауылы орманның ортасында орналасқан. Тұрғындардың айтуынша қыста қалың қардың кесірінен азық тауып жей алмаған жабайаңдар ауыл маңын торуылдапты. Қарашаш Есетова алдымен көршісінің иті ауырғанын айтады. Көрші итінің тамағына барған ба білмеймін оны. Сосын екеуі төбелесіп, мұрнын үстінен сарапина болды. Жандай таласқан соң. Сосын итіміз ауырды. Бос жүрген еді. Екі күн, үш күн жүрді ма білмеймін. Сосын мазасы болмай жүрді. Сосын мына жерде құлады ит. Ешнерсеге шамасы келмейді. Ауылда бірнеше ит осылай ауырып өліпті. Алайда біреуінен ғана сараптама алынып, құтырма расталған. Барлығы үш ит деп айтылды, но бірақ ол иттерді өздері атып, өздері көміп тастаған. Бізге хабар бермеген. Хабар берген кісінікі біз келіп өзіміз тексердік. 69 ит осы ауылының ғана. Қаңғыбас иттерді біз жаңағыдай көзін жойдық. Көршілес Арқан ауылында да үй жануарлары құтырмаға шалдыққан. Қызылжар ауданы бойынша 700-ден астам қаңғыбас ит ұсталды. Төрт түлік әзірге аман. Ауру тіркелген елді мекендердегі 53 мыңдай ірі қараға вакцина салынбақ. Новокаменка тұрғындарының барлығы мал өсірумен айналысады. Жақын күндері ауылда шектеу шаралары енгізілмек. Жағдай тұрақталғанша елді мекеннен ет сүт өнімдерін шығаруға тыйым салынады. Елмира Каленова, Ерлан Қалиев, Қазақстан ұлттық арнасы. Ал батыс Қазақстанда киіктер тірідей көмілген деген ақпарат жалған. Полицейлер жедел топ әлеуметтік желіде бейне жазба тараған бойда шағым түспей тұрып оқиға орнына барғанын айтып отыр. Шынымен де шала жансары бір киік анықталған. Оны мамандар қарап босатып жіберген. Ал тірі бүгінге қатыгездік танытқан әкімдік қызметкерлері кешірім сұрады. Өліксілерді жинап болған соң құзырлы мамандардың қатысуымен акт толтырылып санитарлық талапқа сай көмілді. Аталмыш жайт ақпаратты есепке алу кітабына тіркелген болатын. Оқиға орнына жедел тергеу тобы жолданып, расымен өлі ақбөкендердің арасында біреуінің тірі екені анықталды. Ол мал дәрігерінің қарауынан кейін үйіріне қосылған болатын. Қазіргі таңда әкімшілік немесе қылмыстық іс қозғалған жоқ. Семейдегі білім ошақтарында қауіпсіздік күшейтілді. Шаһардағы мектептер мен балабақшалар енді толықтай қалалық полиция басқармасының орталық жедел басқару жүйесіне қосылады. Қазірдің өзінде Семейде 53 орта мектеп болса, солардың 95%-ындағы бейне бақылау камералары орталықтан басқарылады. Балабақшалар да біртіндеп осы жүйеге өте бастаған. Бұл балалардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін жергілікті атқару органдарымен бірлесе жасалған шара, дейді құқық қорғаушылар. Және 47 мектептің орналасқан 1587 видеокамераның арқасына қосылып, ол ғимараттардың ішін сыртын бақылауға мүмкіндігіміз бар. Қалған 6 мектеппен жұмыс жүргізіп жатыр. Ал елордалық полицейлер атыс қаруын заңсыз сақтап келген бір азаматты ұстап, 9 адамды әкімшілік жауапкершілікке тартты. Қазір тәртіп сақшылары қаруы бар азаматтарды түгел тексеріп жатыр. Кеше бір күнде 400-ден астам адамнан 14 қару тәркіленді. Көбісі қаруды сақтау тәртібін бұзғандар. Мәселен, қаруын дұрыс тіркемеген, оқ дәрілер мен жарылғыш заттарды заңсыз сатып алған. Ал қаруын ерікті түрде тапсырғандарға сыйақы беріліп жатыр. Қазіргі таңда Нұр Сұлтан қаласында 15 мыңнан астам азаматта азаматтық басқа да сыйға тартылған өздерінің аңшылық басқа да қарулары бар. Сол қару иелерін барлығын біз осы 17 маусымға дейін түгел тексереміз. Енді пандемияға байланысты соңғы жаңалықтар. Екпе салдырған 4 адамның өліміне қатысты бүгін денсаулық сақтау министрлігінің мамандары түсініктеме берді. Олардың сөзінше өлім вакцинадан болмаған. Арнайы комиссияның шешімі де бар. Баспасөз брифингін тыңдаған Раушан Сайлауқызы толығырақ. Жалпы екпе салдырған 2 миллион адамның 4% созылмалы аурумен есепте тұрғандар. Олар үшін вирустың аса қауіпті екені бұған дейін де айтылып келе жатыр. Сондай-ақ 65 жастан асқан 250 мыңнан астам адам екпе салдырған, олардың жағдайы бір қалыпты, дейді мамандар. Ал елде тіркелген қайғылы 4 жағдай екпеден бе жоқ па деген сауалға министрлік былай деп жауап берді. Алматыдағы жағдай бойынша перзентханада істейтін біздің әріптесіміз. Науқас жүрек ауруымен есепте тұрған, дәрігерге уақытылы қаралмаған, қысымға қарсы дәрі ішпеген.
негізгі себеп жүрек талмасы ауру екенін комиссия растады. Екіншісі ер адам. Ол кісінің қан қысымы жүрек ауруы болған. Әлі комиссия қорытындысы шыққан жоқ. Ақтөбедегі жағдай бойынша ишемиялық инсульттан болғаны анықталды. Ал төртінші адам екпенің 12-ші күнінде тіркелген. Бұл іс әлі қаралуда. Екпе алып вирус жұқтырғандарда жоқ емес, алғашқы компоненттен соң 541, ал екінші компоненттен соң 104 адам ауырған, бірақ бұл жалпы статистикамен салыстырғанда өте төмен көрсеткіш. Қазір екпенің екі компонентін салдырғандардың саны 800 мыңнан асты. В апреле темпы вакцинации у нас. Сәуірде тәулігіне 100 мың адам салдырса, қазір бұл көрсеткіш 30-60 мың аралығында ғана. Біздің бірінші міндетіміз халықты екпемен қамту. Вакцина жұмыстарының баяулауына мамырдағы мереке күндері әсер етті деп ойлаймыз. Дегенмен, халық саналы түрде түсініп, вакциналау шараларына белсенді түрде қатысады деген сенімдеміз. Елде дозасы бар. Қазір Казвак екпесінің 50 мың дозасы ай сайын өндірілуде. Жамбылдағы зауыт салынған соң оның көлемі шетелдік сапарға жарамды ма деген сауалға министрлік әлі белгісіз деп жауап берді. Сондай-ақ былтырдан бері коронавирустан қайтыс болғандардың көрсеткіші қайта қаралып, статистика өзгерді. Тізім тағы 1500-ға көбейді. Ал елдегі эпидахуал оңала бастады десе де, вирусты екінші рет жұқтырғандарда тіркеліп жатыр. Бүгінде мұндай дерек саны 600-ге жуықтады. Раушан Сайлауғызы, Еркінжан Керімжан, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Вирустың таралуы бойынша Қазақстан қайтадан қызыл аймаққа кірді. Өйткені қазір елдегі 8 өңірде жағдай күрделі. Індетке шалдыққандар саны тағы да арта бастады. Кеше 2018 адамның коронавирус жұқтырғаны анықталды. Бірақ вирустық инфекция белгілері бар пневмонияға шалдығу дерегі тіркелмеді. Эпидахуалға байланысты 9-ші, 11-ші, 12-ші сынып түлектерінің мектеппен қоштасуы мен қорытынды емтиханы тек ашық алаңда өтеді. Одан басқа шараға рұқсат жоқ. Бүгін аттестат тапсыру мен соңғы қоңырау өткізудің талаптары бекітілді. Соңғы қоңырауға қатысушылар саны да шектеледі. Яғни әр түлектің туыстарынан бір адам ғана келе алады. Мұғалімдер құрамы да 6-таудан аспау керек. Індет жұқтырып немесе сонымен жақын болғандар шараға қатыса алмайды. Сондай-ақ бітірушілердің бәріне топтасуға жол берілмейді. Шараны өткізуге бір сыныпқа 45 минут бөлініп отыр. Аттестат тапсырарда қол алысуға болмайды. Маска тағып, арақашықтық сақталуы міндетті. Бұдан соң көшеде қоғамдық тамақтану орындарында бас қосуға тыйым салынды. Ал Түркістан облысында карантин талаптары жеңілдетілді. Енді азық-түлік дүкендері, шағын маркеттер мен супермаркеттер, моншалар мен ашық аспан астындағы аттракциондар, бизнес орталықтар мен туристік нысандар, демалыс орындары және қонақ үйлер қалыпты жағдайда жұмыс істейді. Фитнес және спорттық сауықтыру орталықтарының қызметі де 24:00-ге дейін жалғасады. Спорттық шаралар, бильярд, боулинг және компьютерлік клубтарға жиналатын адамдардың саны 30%-дан аспау керек. Өңірде сондай-ақ тойханалар мен мейрамханалардың жұмысына да рұқсат берілді. Қоғамдық тамақтандыру объектілерінің жұмыс жасау уақытысы 22:00-ден 24:00-ге дейін ұзартылды. Мейрамханалардың банкет залдары ас беруге рұқсат етілді. Дегенмен толтырылуы 50%-дан аспайтын 50 орынға дейін жұмыс істеу қажет. Жаханнан бірер жаңалық. Үндістанда коронавирус жұқтырғандар 25 миллионнан асты. Дегенмен өткен тәулікте бұл ауруға 263 мыңдай адам шалдығып, COVID диагнозы қойылғандардың күндік саны өткен аптамен салыстырғанда айтарлықтай азайған. Бірақ құрбандар көбейіп келеді. Соңғы 24 сағатта осы індеттен Үндістанда 4300-ден астам адам қайтыс болған. Үкіметтің мәлімдеуінше елдегі 1 миллиард тұрғынның 98% коронавирустан қорғалмаған. Ал ақштағы Джонс Хопкинс университетінің соңғы дерегінше әлемде коронавирус жұқтырғандар бүгін 164 миллион 200 мыңнан асып, 3 миллион 400 мыңға жуығы қайтыс болды. Газа секторында Израиль мен Хамас арасында қарулы қақтығыс жалғасып жатыр. Бүгін таңертең Израиль палестиналық тұрғындардың үйін атқылап, бір отбасының 6 мүшесі қаза тапты. Жалпы мамырдың 10-нан бері Газада 217 палестиналық қаза тауып, 58 мыңдай үйлерін тастап кеткен. 1500-нан астам адам жараланып, 450-ге тарта ғимарат жермен жексен болды. Олардың ішінде 18 аурухана бар. Апаттан дәрі-дәрмек қорының жартысына жуығы жарамсыз болып қалған. Дәрігерлер коронавирусқа қарсы вакцинаны әрең сақтап қалдық деп отыр. Израиль болса 12 азаматының опат болғанын хабарлады. Мемлекет ішінде наразылық акциялары өтіп, арабтар мен еврейлердің қақтығысы өршіп тұр. Таяу шығыстағы соғысты тоқтатуған деген шерулер басқа да елдерде өтіп жатыр. Түркия, Ливан, Йемен, Индонезия мен Қатар ақыштың ірі қалаларында да халық қақтығыстарды айыптап, шабуылдарды тоқтатуға шақырды.
Ел жаңалықтарын оралайық. Еңбек кодексіне елеулі өзгеріс енді. Мәжіліс пен сенат бірлесіп, қашықтан жұмыс істеу бойынша заң жобасын әзірлеп шықты. Төменгі палата құжатты мақұлдағанымен еңбек және әлеуметтік қорғау министрлігіне кейбір тұстарын құқықтық актпен бекітуді жүктеді. Ақпараттық технология дәуірлеген сайын қатқан қазықтай кеңседе отыру азайды. Әсіресе бұл үрдіс пандемия кезінде кең ауқым алды. Елде қызметкерлердің 70% қашықтан жұмыс істеуге көшті, бірақ әзірлік әлсіз еді. Заңда ескерілмеген жайттер жиі кездесті. Соның ең өзектісі коммуникация құралдарымен қамту. Төтенше жағдайды жариялау және шектеу іс шараларын оның ішінде карантинді енгізу кезінде, уақытша қашықтан жұмыс істеу кезінде, жұмыскерлерді коммуникация құралдарымен қамтамасыз ету және шығыстарды өтеу айқындалады. Ал егер қызметкер өз құралын пайдаланса, онда жұмыс берушіден өтемақы алады. Оның мөлшері төлеу мерзімі екі ара келісіммен бекітіледі. Сондай-ақ демалыс немесе мереке күндері қашықтан жұмыс істесе, қосымша ақы төленеді. Бұл еңбек келісім шартында ескерілуі керек. Бұған қоса мемлекеттік, әскери және құқық қорғау органдары қызметкерлерімен құпия ақпаратты сақтау туралы шарт жасалады. Қашықтағы мамандардың хабарлама жіберуіне қатысты да талап бар. Хабарламаны ЭЦП арқылы қол қою қарастырылған, СМС және WhatsApp арқылы жазылған текст хабарлама болып табылмайды. Қашықтан жұмыс істеу бойынша пысықтайтын мәселе көп. Мысалы, жұмыс орнынан сырт жүріп, өндірістік жарақат алса, өтемақы беріле ме? Жалпы мұндай жағдайда қызметкер қалаған жеріне барып жұмыс істей ала ма? Мұның бәрі еңбек кодексінде құқықтық актпен нақтылануы қажет. Ал заң жобасын әзірлеген депутаттар қашықтан жұмыс істей алмайды. Өйткені дауыс беру тетігі тек парламент партасында ғана бар. Нысаналы ғыл ұлттық арна. Сондай-ақ мәжіліс фельдъегерлік қызметтің құқықтық мәртебесін бекіту туралы заң жобасын мақұлдады. Бұл мемлекеттік органдардың аса маңызды әрі құпия хаттарын тасу, арнаулы пошталарды тымыдыға мүшелдерге жеткізетін құрылым. Қызметі премьер-министрдің кеңсесімен реттеледі, бірақ ішкі істер органында тіркелген, сондықтан олар қарумен, формамен және арнайы құралдармен қамтылған. Тек қылмыс ашып тергеу жүргізбейді. Сонымен қатар құжатта олардың құқықтары мен міндеттерін айқындап, әлеуметтік кепілдіктерін көздейтін нормалар бар. Ішкі істер министрі ілеспе заң жобасында дактилоскопиялық тіркеу мерзімін 2023 жылға дейін созу қарастырылғанын айтты. Негізі азаматтардан саусақ іздерін алу биылға жоспарланған, алайда қажет 26 миллиард теңгенің тек 11 миллиарды ғана бөлінген, сондықтан кейінге ығыстыруға тура келіп тұр, деді министр. Төменгі палатада карьерлерді заңсыз игеруді тоқтату мәселесі де қозғалды. Мәжіліс депутаты Фахриддин Қаратаев үкімет пен бас прокурорға осындай сауал жолдады. Қиыршық тас, құм саз, қара топырақ қазғандар қоршаған ортаға миллиардтаған теңге залал келтіріп отыр. Экология және жер кодекстерінің талаптары сақталмайды. Соңғы 3 жылда елімізде карьерлерді заңсыз игеруге байланысты 300-ден астам қылмыстық құқық бұзушылық тіркелген. Мұндай олқылықтар барлық аймақтарда бар. Карьерлерге және жалпы пайдалы қазбаларды өндіруге жер бөлу процесінің ашықтығын арттыруды Қазақстан Республикасының бас прокуратурасы кең таралған пайдалы қазбаларды өндірудің заңнама талаптарына сәйкес тексеру жүргізуді ұсынамыз. Мемлекет ипотекалық бағдарламаларды қаржыландыруды біртіндеп тоқтатуы мүмкін. Оның себебін экономика жаңалықтарында әріптесім Ағырке Бектастан білсек, кеш жарық. Қайырлы кеш, Альбина. Ағырке, сонда қандай бағдарламаға ақша бөлу тоқтайды және қай уақытта? Баспана хит 7-20-25 секілді ипотекалық бағдарламаларға қаржы бөлу 2 жыл ішінде тоқтайды. Шетелге қоныс аударған Қазақстан азаматтары зейнетақы қорында жатқан 10 миллиард теңгесін қайтарып алды. Бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорының мәліметінше биыл төлем 4600-ден аса адамға қайтарылған. Алайда қаражатын алған салымшы саны былтырға қарағанда аз. 530-дан аса азаматқа қордағы ақшасы ұлттық валютамен, 4000-нан аса адамға рубльмен, 87 салымшыға доллармен аударылған. Статистикаға сүйенсек, биыл 3 айда шетелге 5500-ден аса азамат қоныс аударды. Мемлекет ипотекалық бағдарламаларға қаржы салуды біртіндеп тоқтатуы мүмкін. Биыл баспана хит, қарапайым заттар экономикасы және жеңілдетілген несие беру бағдарламаларын қаржыландыру аяқталады. Ал келер жылдан бастап 7-20-25 бағдарламасына ақша бөлінбеуі мүмкін. Бұл туралы қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігінің басшысы хабарлады. Мәдина Әбілқасымованың айтуынша, экономикаға дағдарыстың әсері азайған соң мемлекет мұндай бағдарламаға қаржылай қолдауды азайтпақ.
Алибаба платформасында сауда жасап жүрген отандық компаниялар 45 миллион долларға экспорттық келісім шарт жасасты. Сауда және интеграция министрлігінің мәліметінше, қазақстандық тауарларға Қытай, Біріккен Араб Әмірліктері мен Оманнан тапсырыс берген. Қазір халықаралық сауда алаңында 66 отандық компания бар. Мамандар алдағы уақытта таяу шығыс пен Түркия нарығына экспорт ұлғаюы мүмкін дейді. Осыған орай биыл тағы 50 отандық компания Алибаба сауда алаңына іріктелмек. Пандемия кезінде экономикалық өсім төмендегенімен былтыр ауыл шаруашылығы өнімі 5,5% артқан. Ауыл шаруашылығы министрінің орынбасары Руслан Манатаев осылай дейді. Біздің елден 5 жылда Еуразиялық экономикалық одақ елдеріне көкөніс тасымалы 4 есе ұлғайған. Жеміс-жидек 2 есе, сүт өнімдерінің экспорты 3 есе артты. Жауаптылардың айтуынша санитарлық, ветеринарлық талапты бұзбаған жағдайда кәсіпкерлер Еуразиялық одақ нарығына тауарын еркін саудалай алады. Биткоин 14% арзандап, бағасы 39 000 долларға дейін түсіп кетті. Сарапшылар криптовалютаның арзандауына Қытай Халық банкының мәлімдемесі себеп дейді. Жақында Қытай банкі биткоинді төлем құралы ретінде қолданбайтыны туралы айтқан. Оның бағасы сәуірде 64 000 доллардан асып рекорд орнатқан еді. Бүгінгі экономика жаңалықтар осындай. Альбина. Рахмет, Ақерке. Жалғастырамыз. Көкшетауда заңсыз қару-жарақ әзірлеп сататын қылмыстық топ ұсталды. Ұлттық қауіпсіздік комитетінің облыстық департаменті арнайы операция ұйымдастырып, оларды қару сатып жатқан кезде қолға түсірді. Тінту кезінде 7 ұрыс қаруы, 96 қолдан жасалған жарылғыш зат, 80 оқ дәрі тәркіленді. Қазір тергеу жүріп жатыр. Өзгенің жеке мәліметтер арқылы несие рәсімдейтін алаяқтармен күресті күшейту қажет. Мәжіліс депутаты Айгүл Құспан қаржы нарығын реттеу және дамыту агентінің төрағасына жолдаған депутаттық сауалында осы мәселені көтерді. Мұндай келеңсіз жайттарға тап болған отандастарымыздың саны күн санап артып келеді. Оның соны күйзеліске отбасылық шығынға әкеп соқтырады. Жәбірленушілер алмаған қарызын өтеуге мәжбүр. Тергеу созылып кетеді. Кейбір азаматтардың заң шеңберінде кеңес алуға да мүмкіндігі жоқ. Азаматтар өз атына несие рәсімделуіне тыйым сала алуы керек. Осыны жүзеге асыру үшін техникалық мүмкіндіктеріңізді қайта қарауларыңызды сұраймын. Сонымен қатар несие ұйымдары өзгенің жеке мәліметтерін пайдалануға жол бермеу үшін нақты шаралар қолдануға міндеттелуі тиіс. Өзгеде жаңалықтар. Түркістан облысы Қазығұрт ауданына қарасты Сарапхана ауылы айналдыра қазылған ордың қоршауында қалды. Тереңдігі адам бойынан асатын шұңқырларға тұрғындар мен төрт түлік мал абайсызда түсіп кетіп, мертігіп жатыр. Олайдай жердің жоқтығынан таудағы жайылымға малын айдаған 3-4 ауданның шаруалары жылқыны үйірмен, сиырды табынымен, қой ешкіні отарымен ауыл ішіндегі көшемен айдап өтуге мәжбүр. Он шақты күннен бері ауылдың орталық көшесі күнде таңертең осылай азан-қазан ұшу, мектепке бет алған оқушы, жұмысына асыққан қызметкер, жолаушылаған жұрт, шұбырған мал өтіп біткенше осылай күтіп тұрады. Жасы 70-ден асқан Айбаш апаныңда тынышы кетті. Күнде 5 немересін мектепке өз жетектеп апаруға мәжбүр. Өйткені малшының қиқуымен автокөліктердің дабылынан үріккен мал алдында кездескенді таптап өтерді. Жаңа мың жылқыны көрген уақытта түнекті көресіз. Ол жылқылар жан жақын машиналар тоқтап жол беріп атыр. Мынау гайлар кімді қарайтынын білмеймін. Мақтарал, Жетісай мен Сарағаш келес ауданынан шыққан төрт түлік Өгем мен Қаржан тауына жетем дегенше Қазығұртқа қарасты 4-5 ауылды басып өтеді. Кезінде малды айдауға бөлінген жерлердің көбі бүгінде егістік болып кеткен. 1,5 мыңға жуық шаңырақ тұратын ауылда жайылым үшін алақандайда жер қалмаған, жайқалған бидай алқаптарының бір шеті ауылдың ішкі жолына, екінші жағы тұрғын үйлерге барып мінгесіп тұр. Екеуінің арасы қарғадым жер. Жерлердің қызғыштай қорып, төңірегіне ор қазған кәсіпкерлердің әрекетінен жұрт азарда безер. Кейбірі шұңқырға түскен малын әзер шығарып алған. Бала жағымыздың бір күні жалбыз деп таппадық, оны өзі тауып берді, оны шұқақта жатыр деп. Оны мен балаларым бәріміз барып, қолмен тартып шығара алмадық ананың ішінен. Малекатор жалдадым, сонымен көтеріп алдық. Мойны бір шетке қарай кесейіп қалған еді, оны амалдап емдеттім енді, қанша шығынға түстім. Қазығұрт ауданында 560 гектарда егістік осындай терең шұңқырмен қоршалған. Өзім білемге салынған жері шаруашылықтың үстінен әкімдік жер инспекциясына шағым түсірді. Қазір біз оларға бір айдың ішінде қалпына келтіру бойынша бәріне хабарлама бердік. Егер бір айдың ішінде қалпына келтірмесе, келісімшартын бір жақты бұзып, жерлерін қайтарып алатын боламыз. Бірақ бәрібір сарапханадағы оқушылар мен жаяу жүргіншілердің жағдайы қиын. Өйткені өзге аймақтың малын айдап өтетін жер тауып беру мәселесі жылдам шешіле қоймайды. Әзірге төрт түлік жайылымға шығып біткенше ауыл ішіндегі қозғалысты реттеу үшін жол полициясына хат жолданды. Түркістан облысынан Ғани Қалмаханов, Нұрлан Нұрбек,
Қазақстан ұлттық телеарнасы. Қазақстан тәуелсіздік жылдары қол жеткізген негізгі жетістіктердің бірі шекарамыз шегенделіп, босағамыздың бекуі. Күрмеу күрделі мәселе көршілес елдермен бейбіт жолмен шешілді. Егемендік алған жылдардан бастап, демаркациялау бірінші орынға қойылып, жеріміз толық демаркацияланды. Әріптесім Қуан Нұрақын жалғастырады. Біз қазір мемлекетаралық шекара аумағындамыз. Мына менің оң жағымдағы қоршау көзге қарапайым көрінгенмен атқарар қызметі орасан. Мәселен, жүгірген аңнан бастап қарсы бетке өтпекші болған жаяу жүргіншілерді анықтап, электрондық дабыл арқылы орталыққа ақпарат береді. 777-026. Шекара бойындағы 17 учаскеден дабыл түсті. Бейне бақылау камерасы арқылы қоршауға сүйенген ит екені анықталды. Бала кезінен әскери адам болуды армандаған Эльмира Абиева отанға қызмет ету мақтаныш екенін айтады. Мектепті бітіре салып, осы шекара қызметін таңдап, өз еркіммен келгем. Міне осы 14 жыл болады. Бір жағынан мен үшін абырой, мен үшін мақтан. Ол әрбір қазақстанның азаматының міндеті деп ойлаймын өз басым. Анатолий Кучеряви қорғаныс шекаралық бөлімінің басшысы. Ол Қазақстан әскери байланыс орнатқан бірнеше мемлекетте әскери жаттығуда болған. Айтуынша, біздің шекара шебі берік әрі сенімді. Себебі әр 500 метр сайын дабыл жүйесі орнатылған. Данный комплекс дает сработку. Қоршауға орнатылған ГОБИ деп аталатын электрлік дабыл кешені өте қырағы құрылғы дередім. Себебі жолап кетсеңіз болды, кезекші бөлімге бірден хабар береді. Толық автоматтандырылған. Көзге таныс бұл көлік ішіндегі құрылғының да мүмкіндігі зор. 360 градус қайналатын алып екі камера 18 шақырымдағыны жақыннан көре алады. Түнде де дәл солай. Оған қоса тепловизор арқылы қимылдаған адамды қалт жібермейді. Бұл оптикалық электрондық бақылау жүйесі негізгі жергілікті жерді, нысандарды бақылауға, барлау жүргізуге осы мақсатқа арналған. Осы шекаралық іздестіру кездерінде шекара нарядтарында қолданылады. Шекараны ешбір елмен араздаспай шегендеу тарихи жетістік дейді сарапшылар. Себебі көрші елдер арасында әлі күнге дейін келіспеушілік бар. Соның кесірінен бір-біріне қару жұмсауға дейін барып жатыр. Ал Қазақстан ерте қамданып, шекара мәселесін түбегейлі шеше білді. Қазақстан постсоветтік мемлекеттердің ішінде ең бірінші және жалғыз мемлекет бүкіл шекарасын айқындап, халықаралық құқықтың нормаларымен қорғап алған. Тәуелсіздік алған бойда бірінші Қытайдан бастап, Қытаймен шекараның бәрін айқындап алдық. Соның арқасында қазір бізде бірде-бір көршімізбен ешқандай жер дауымыз жоқ. Қазақстанның мемлекеттік шекарасының ұзындығы Каспий теңізін қоспағанда 13400 шақырым. Қытаймен арадағы тынымсыз келіссөздер нәтижесінде 1782 шақырымға созылған шекара толық демаркацияланды. Өзге көршілеріміз Қырғыз Республикасы және Түркіменстанмен ортадағы мәселеде шиеленіс болмады. Ең үлкен учаскелер Өзбекстанмен және Ресеймен шекаралас аумақта тұтас бекіді. Қазақстан тарихи тұрғыдан алғанда қысқа мерзім ішінде жеріне қазық қағып, ұлттық қауіпсіздік іргетасын нықтаған ел. Бұл тұрақты дамудың сара жолы болса керек. Қуан Нұрақын, Бауыржан Сәлмеке, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Қоғам қайраткері Әділ Ахметовтың жаңа кітаптары жарық көрді. Елордада ғалымның үш бірдей еңбегінің тұсауы кесілді. Бұл кітаптары оның ұзақ жылдар бойы тынымсыз зерттеуінің жемісі. Бұрынғы америкалық үндістердің алты айлық тегі атты кітабын жазу үшін Әділ Ахметов 30 жыл ізденген. Онда алғашқы америкалықтардың арғы тегі ғана емес, мәдениеті де Орталық Азиямен сабақтас деген батыл тұжырым жасалған. Ал ғасыр ғибраты еңбегінде тәжірибелі саясаткер ретінде әлемнің геосаяси келбеті мен ондағы еліміздің орны жайлы сараптамалық ойлар жазылған. Түрк әлемінің ырым тыйымдары атты кітабында көптеген қызықты мәлімет жинақталып отыр. Монографияда түбі бір түркі халықтарының әдеп ғұрпы жан жақты сараланып, тыйымдық ұғымдардың түсіндірме сөздігі ұсынылған. Тіпті америкалық үндістердің тыйымдары да бізге ұқсас. Өйткені біздерден кеткен ғой. Оны да енгіздім. Содан кейін бір мәселені анықтап айтуымыз керек. Жалпы адамзаттың ырым тыйымдарының түп қазығы киелі кітаптарда. Анау Тәуратта, Інжілде, Библияда, Құранда. Бүгінге осы. Қызықты әрі маңызды ақпаратыңыз болса, экранда көрсетілген номер бойынша хабарласа аласыздар. Саулық сақтықта екен есте ұстайық. Аман сау болайық ағайын.